Айым мен Бағланның үйлену тойына небәрі бір апта қалған еді. Ауылдың екі шетінде орналасқан екі үйде де қарбалас басталып кеткен. Бір үйде көрпе жастық жиналып, сандыққа жасау салынып жатса, екінші үйде қонақтардың тізімі жасалып, мал сойылатын күн белгіленіп қойған. Айым соңғы күндері үйден көп шықпайтын. Анасы Гүлайым екеуі күн сайын тойға керек дүниелерді реттеп, келген-кеткен туыстарды қарсы алып жүрді. «Қызым, мына көйлегіңді тағы бір рет киіп көрші, ұзындығы дұрыс па екен?» деді Гүлайым. Айым айна алдына барып, ақ көйлектің етегін түзеді. «Дұрыс сияқты апа. Тойға аз қалды, әлде бірдеңе ұмыт қалып жүрмесін?» Айым жымиып қойды. «Бәрі дайын сияқты». Сол сәтте телефонына Бағланнан хабарлама келді. «Кешке барамын, сөйлесетін бір шаруам бар». Айым хабарламаны оқып, сәл ойланып қалды. Бағлан соңғы кезде бұрынғыдай ашық жарқын емес еді. Кейде телефонмен сөйлесіп отырып, кенет үнсіз қалып кететін. Бірақ Айым оны той алдындағы шаршау шығар деп ойлады. Кешке Бағлан келді. Ол үйдің алдына көлігін тоқтатып ішке кірді. Гүлайым шай құйып, екеуіне дастархан жайды. «Қарағым, тойдың қамымен шаршап жүрген шығарсыңдар. Аз ғана күн қалды ғой», деді ол. Бағлан жымиған болды. «Иә апа, бәрі жақсы». Бірақ оның жүзінен бір алаңдаушылық байқалатын. Айым Бағланмен сыртқа шықты. Аула іші тыныш еді. Күн еңкейіп, ауыл үстін қызғылт сәуле басқан. «Не болды? Бір түрлі болып жүрсің?» деді Айым. «Ештеңе болған жоқ. Онда неге маған бұрынғыдай сөйлеспейсің?» Бағлан біраз үнсіз тұрды. «Кейбір мәселелер бар, бірақ бәрін өзім шешемін». «Қандай мәселе? Маған айтсаңшы». «Әзірге айтпай-ақ қояйын». Айым оның жүзіне қарады. «Бағлан, біз бір аптадан кейін үйленгелі отырмыз. Екеуміздің арамызда жасырын нәрсе болмауы керек емес пе?» Бағлан жауап бермеді. Бір сәттен кейін ол: «Уайымдама, бәрі жақсы болады», деді де көлігіне қарай жүріп кетті. Айым оның артынан ұзақ қарап тұрды. Сол кештен кейін Бағлан телефонға сирек жауап беретін болды. Алғашында Айым оның жұмысымен жүргенін ойлады. Бірақ келесі күні де, одан кейінгі күні де Бағлан келмеді. Тойға 4 күн қалғанда Айым оны іздеп үйіне барды. Үйдің алдында Бағланның әкесі Әли тұр екен. «Ассалаумағалейкум аға, Бағлан үйде ме?» деді Айым. Әлидің жүзі өзгеріп кетті. «Жоқ, қызым». «Жұмыста шығар?» «Жоқ, жұмысқа да бармаған». Айым таңырқап қалды. «Онда қайда?» Әли ауыр күрсінді. «Білмеймін». «Қалайша білмейсіз? Ол сіздерге ештеңе айтпады ма?» «Ештеңе айтқан жоқ». Айымның жүрегі шым ете қалды. «Телефонына хабарласып көрдіңіз бе?» «Телефоны өшірулі». Сол кезде үйден Бағланның досы Жандос шықты. Ол Айымды көріп, бір сәт тосылып қалды. «Жандос, сен Бағланмен сөйлестің бе?» деп сұрады Айым. «Жоқ, бірнеше күн болды хабарласпады». «Ол қайда кеткенін білмейсің бе?» Жандос көзін төмен түсірді. «Білмеймін, Айым». Айым оның сөзінен бір нәрсені жасырғандай сезді. Бірақ дәлелсіз ештеңе айта алмады. «Егер хабарласса, маған бірден айтшы», деді де үйіне қайтып кетті. Сол күні кешке Айымның үйіне құрбысы Әйгерім келді. Айым үнсіз отырған еді. «Бағлан табылды ма?» деп сұрады Әйгерім. Айым басын шайқады. «Жоқ, телефоны өшірулі, үйіндегілер де білмейді. Мүмкін бір шаруамен кеткен шығар. Тойға 4 күн қалғанда ешкім ештеңе айтпай кетпейді ғой». Әйгерім оның жанына отырды. «Мүмкін ертең хабарласар». Бірақ ертеңде Бағланнан хабар болмады. Тойға 2 күн қалғанда 2 отбасы да жиналды. Әлидің жүзі сұрланып кеткен. Ол ұлының қайда жүргенін білмейтінін қайта-қайта айтты. Гүлайым болса қызына қарап, не айтарын білмеді. Ауылда әртүрлі әңгіме тарай бастады. Біреулер «Бағлан үйленгісі келмей қалған шығар» десе, енді біреулер «басқа жаққа жұмысқа кеткен болар» деп топшылады. Айым ешкімнің сөзін тыңдағысы келмеді. Ол тек бір нәрсені түсіне алмады. Егер Бағлан шынымен үйленгісі келмесе, неге мұны өзіне ашық айтпады? Той өтетін күнде келді, бірақ екі үйдің де есігіне қонақтар жиналмады. Дастархан жайылмады. Ақ көйлек сандықтың ішінде қалды. Айым сол күні бөлмесінен шықпады. Анасы Гүлайым есікті жай ғана ашып: «Қызым,
бірдеңе ішіп алшы деді. Айым үнсіз отырды. Апа, ол неге бұлай істеді? Гүлайым қызының жанына келіп отырды. Мен де білмеймін, қызым. Мен оған бір жамандық жасадым ба? Жоқ, өзімді кінәлама. Айым анасының иығына басын қойды. Ол сол күні Бағланның қайта оралуын күтті, бірақ Бағлан келген жоқ. Арада бір апта өтті, сосын бір ай. Бірақ Бағланнан еш хабар болмады. Уақыт өте келе, Айым бұрынғы өміріне қайта оралуға тырысты. Ол қалалаға барып жұмысқа орналасты. Әйгеріммен жиі сөйлесіп тұрды. Анасы да қызының көңілі басқа жаққа ауыссын деп оны қолдап жүрді. Бірақ кейбір түндері Айым бәрібір сол сұрақты ойлайтын. Бағлан қайда кетті? Неге ештеңе айтпады? Ал Бағланның әкесі Әли болса, күн сайын ұлын күтіп жүрді. Жандоста бұрынғыдай ашық сөйлеспейтін болып кетті. Оның Бағлан туралы бір нәрсе білетіні сезілетін, бірақ ол әлі ештеңе айтпады. Айым мен Бағланның арасына уақыт қана емес, жауапсыз қалған ауыр сұрақтар да түскен еді. Ал сол сұрақтардың жауабы араға бірнеше жыл салып қана белгілі болатынын ол кезде ешкім білмеген. Той өтетін күннің таңы ауылға әдеттегідей атты. Күн жарқырап тұрды. Ауылдың көшесінде адамдар күнделікті тіршілігімен жүрді. Бірақ Айымның үйінде ешқандай тойдың белгісі жоқ еді. Бір апта бұрын ғана бұл үйде қызу дайындық жүріп жатқан. Гүлайым күнде бірдеңені реттеп, қонақтардың тізімін қарап шығатын. Айым ақ көйлегін киіп көріп, той күні қандай шаш үлгісін жасайтынын Әйгеріммен ақылдасатын. Ал бүгін сол ақ көйлек сандықтың ішінде жатты. Үй іші тым-тырс еді. Айым таңертең ерте оянды, бірақ орнынан тұрмады. Терезеден сыртқа қарап ұзақ жатты. Ол әлі де Бағланның келіп қалатынын күткенде еді. Телефонын бірнеше рет қолына алды, экранға қарап қайтадан жанына қойды. Ешқандай хабар жоқ. Телефонда өшірулі. Бір кезде есік жай ғана ашылды. Гүлайым ішке кірді. Қолында бір кесе шай бар еді. Қызым, аздап шай ішіп алшы, деді ол. Айым басын шайқады. Ішкім келмейді. Гүлайым қызының жанына отырып, оның шашынан сипады. Кеше түні бойы ұйықтамадың ғой? Ұйықтай алмадым. Өзіңді қинама, қызым. Айым біраз үнсіз жатты. Сосын жай ғана. Апа, ол келуі мүмкін бе деп сұрады. Гүлайым не деп жауап берерін білмеді. Ол да іштей Бағланның келіп бәрін түсіндіргенін қалады. Бірақ қызына бос үміт бергісі келмеді. Білмеймін, қызым, деді ақырым. Айым көзін жұмды. Егер келгісі келсе, неге осы уақытқа дейін хабарласпады? Гүлайым жауап қатпады. Өйткені бұл сұрақтың жауабы ешкімде жоқ еді. Түске қарай Әйгерім келді. Ол есіктен кіргенде қолында азық-түлік салынған пакет бар еді. Апай, мен Айымға кіріп шығайын, деді Гүлайымға. Гүлайым басын изеді. Кір, қызым, таңертеңнен бері ештеңе ішкен жоқ. Әйгерім бөлмеге кіргенде, Айым сол қалпы терезеге қарап отыр екен. Айым құрбысына бұрылды. Келдің бе? Әйгерім оның жанына отырып, қалайсың деп сұрады. Айым жымиған болды. Жақсы. Бірақ даусынан оның жақсы емес екені анық байқалды. Әйгерім бірден жұбата жөнелмеді. Бәрі жақсы болады деген сөздің дәл қазір Айымға көмегі жоқ екенін түсінді. Сондықтан біраз үнсіз отырды. Бір кезде Айым өзі сөйлей бастады. Кеше Бағланның үйіне бардым. Не деді? Әкесі де білмейді. Жандоста ештеңе білмейтінін айтты. Мүмкін шынымен білмейтін шығар. Айым басын шайқады. Жандостың біртүрлі болғанын көрдің, бірдеңе білетін сияқты. Неге олай ойладың? Сұраған сайын көзін тайдырып әкетті. Әйгерім ойланып қалды. Мүмкін Бағлан оған бірдеңе айтқан шығар. Онда неге маған айтпайды? Бәлкім айтпауды сұраған шығар. Айым үнсіз қалды. Оның көңілінде Жандосқа деген реніш пайда болды. Бірақ ол нақты ештеңе білмейтінін де түсінді. Айым, деді Әйгерім, сен бүгін үйден шығып аздап жүріп қайтсаң қайтеді? Қайда барам? Ауылдың шетіне дейін. Үйде күні бойы отырсаң, ойың одан сайын көбейеді. Айым келсе қоймады. Бірақ біраздан кейін екеуі сыртқа шықты. Ауылдың көшесі бұрынғыдай еді. Балалар ойнап жүр. Біреулер малын айдап барады. Көрші үйлердің алдында адамдар әңгімелесіп тұр. Бірақ Айымға бәрі өзгеріп кеткендей көрінді.
Кейбір адамдар оны көргенде сөздерін тоқтатып қалатын, кейбірі алыстан ғана қарап қоятын. Айым олардың не ойлап тұрғанын сезетіндей еді. Ол басын төмен салып жүрді. Бір кезде екі әйелдің дауысы естілді. Той болмай қалыпты ғой. Иә, жігіт кетіп қалған дейді. Айым тоқтап қалды. Әйгерім оның қолынан ұстап, жүр деді. Бірақ айымның көңілі түсіп кетті. Олар мені аяп тұр ма, әлде күліп тұрмар ма? Оларды ойлама. Ертең тағы бірдеңе айтады. Ауылда адамдар бәрібір сөйлейді. Бүгін сені айтады, ертең басқа біреуді айтады. Айым ауыр күрсінді. Бірақ менің басымдағы жағдай олардың әңгімесіне айналып кетті ғой. Әйгерім не айтарын білмеді. Бұл сөздімде жаны бар еді. Кешке айым үйге қайтып келгенде, Гүлайым дастархан жайып отыр екен. Қызым, тамақ ішіп ал, деді ол. Айым үнсіз отырып аздап тамақтанды. Бір кезде Гүлайым, Әлияған келіп кетті, деді. Айым қолындағы қасықты тоқтатты. Не айтты? Бағланнан әлі хабар жоқ, деді. Ол неге келді? Кешірім сұрады. Айым таңырап қарады. Не үшін? Ұлының істегеніне ұялып жүргенін айтты. Айымның көзіне жас келді. Бағланның әкесі неге кешірім сұрайды? Кінәлі болса өзі кенсін. Гүлайым үндемеді. Айым орнынан тұрып бөлмесіне кіріп кетті. Сол түні ол ұзақ ойланды. Бағланның кеткеніне бірнеше күн ғана болған. Бірақ осы аз уақыттың өзі оған өте ұзақ көрінді. Ол бұрын Бағлан екеуі үйленгеннен кейінгі өмірін елестететін, қайда тұратынын, қандай жұмыс істейтінін, болашақта балаларын қалай тәрбиелейтінін сөйлескен. Енді сол жоспарлардың бәрі бір сәтте жоғалып кеткендей еді. Бірақ айым бір нәрсені анық түсінді. Бағлан оралса да, ол ештеңе болмағандай өмір сүре алмайтын. Өйткені сенім бір рет үзілсе, оны қайта қалпына келтіру оңай емес. Арада 2 апта өтті. Бағлан әлі хабарласқан жоқ. Оның әкесі Әли бірнеше рет іздеп көрген, туыстарына да хабарласқан. Бірақ ешкімнен дерек болмады. Жандос та ауылда жүрді, бірақ айым оны көргісі келмейтін. Бір күні ол дүкеннен шығып келе жатқанда, жолдың арғы жағынан Жандосты көрді. Жандос оны байқап, тоқтап қалды. Айым біраз ойланып тұрды да, оған қарай жүрді. Жандос, айым, қалайсың? Жақсы. Екеуінің арасында ыңғайсыз үнсіздік орнады. Сосын айым тура сұрады. Сен Бағланның қайда екенін шынымен білмейсің бе? Жандос бір сәт үнсіз қалды. Білмеймін. Маған шындықты айтшы. Шынымен білмеймін. Бірақ сен бірдеңе білетіндей болдым. Жандос ауыр күрсінді. Бағлан кетерден бір күн бұрын менімен сөйлесті. Айымның жүрегі дүрсілдеп кетті. Не айтты? Кейбір қиындықтары бар екенін айтты. Қандай қиындық? Айтпады. Сонда сен оның кететінін білгенсің бе? Жоқ. Оның бұлай кететінін мен де ойлаған жоқпын. Айым оған сенер-сенбесін білмеді. Ол саған хабарласса, маған айтасың ба? Айтамын. Уәде бересің бе? Уәде беремін. Айым басын изеді де бұрылып кетті. Ол Жандостан нақты жауап ала алмады. Бірақ Бағланның кетуіне бір себеп бар екенін енді анық сезді. Сол себепті ол неге өзіне айтпады, неге бәрін жалғыз шешті? Бұл сұрақтардың жауабы әлі жоқ еді. Күндер өте берді. Айым бұрынғыдай күні бойы телефон күтіп отырмайтын болды. Анасына көмектесіп, үй шаруасымен айналысты. Бірақ ауылда ұзақ қалғысы келмейтінін сезді. Мұнда жүрген сайын әр көше, әр үй, әр таныс адам оған тойдың болмай қалғанын еске салатын. Бір күні Әйгерім қаладан хабарласты. Айым, біздің жұмысқа тағы адам керек болып жатыр. Қандай жұмыс? Киім дүкеніне сатушы керек екен. Мен бұрын ондай жұмыс істеп көрмедім. Үйренесің. Мен де басында ештеңе білмедім. Айым ойланып қалды. Қалаға кетсем, анам ше? Апаңмен сөйлес. Мүмкін өзі де қарсы болмайтын шығар. Сол кеште айым анасына ойын айтты. Гүлайым біраз үнсіз отырды. Қалаға кеткің келеді, апа, деді айым. Жұмысқа ма? Иә, үйде осылай отыра бергім келмейді. Гүлайым қызына ұзақ қарады. Ол айымның бұл шешімді қашу үшін емес, өмірін қайта бастау үшін қабылдап отырғанын түсінді. Бар қызым, деді ол. Ренжімейсің бе? Неге ренжімін? Сенің де өз өмірің бар. Ал сен жалғыз қаласың. Мен жалғыз емеспін. Ауылда туыстар бар, өзің де келіп тұрасың. Айым анасының қолынан ұстады. Мен сені тастап кетпеймін. Білемін, қызым. Сол түні айым алғаш рет болашағы туралы ойлады. Бағлан туралы емес, өзі туралы. Ол әлі де ренжуледі, әлі де не болғанын білгісі келетін. Бірақ өмірін бір адамның үнсіз кетуіне байлап қоюға болмайтынын түсінді. Бір аптадан кейін айым қалаға кетуге дайындала бастады. Ал Бағланнан әлі хабар жоқ еді.
Бірақ оның жоқтығы Айымның өмірін тоқтата алмайтын. Өйткені кейде адам ең ауыр күннен кейін де алға қарай жүруді үйренеді. Айым да сол жолға енді ғана қадам басып келе жатқан еді. Айым қалаға күздің басында келді. Ауылдан шығарда анасы Гүлайым оған бірнеше рет: өзіңді күт, тамақты уақытында іш, ауырып қалсаң бірден хабарлас, деп қайта-қайта айтып тұрды. Айым анасының алаңдап тұрғанын сезді. Уайындамаңыз, апа, Әйгерімнің қасында боламын ғой. Иә, білемін, бірақ ана деген бәрібір уайымдайды. Айым анасын құшақтап, жиі келіп тұрам, деді. Автобус қозғалғанда ол терезеден сыртқа қарады. Ауыл біртіндеп алыстап бара жатты. Сол сәтте Айым артында тек туған үйін емес, соңғы бірнеше айда басынан өткен ауыр күндерді де қалдырып бара жатқандай болды. Бірақ ол бәрін ұмытып кететінін ойлаған жоқ. Теп бұрынғы өміріне байланып қалмай, өз жолын табуға тырысқысы келді. Қалада Әйгерім оны автобекеттен күтіп алды. Шаршадың ба? Аздап. Жүр, алдымен үйге барайық. Әйгерім жалдап тұрған пәтер қаланың шет жағында еді. 2 бөлмелі, шағын ғана үй. Бөлмелерінде қарапайым жиһаздар бар. Айымның жатын орны терезенің қасында дайындалып қойылыпты. Міне, сенің бұрышың, деді Әйгерім. Айым сөмкесін жерге қойып бөлмеге көз жүгіртті. Жақсы екен. Үйреніп кетесің. Алғашында маған да бәрі бөтен көрінген. Сол күні кешке екеуі ұзақ сөйлесті. Әйгерім жұмыс туралы түсіндіріп берді. Дүкен таңғы 9-да ашылады. Кейде кешке дейін адам көп болады. Алғашқы күндері қиналсаң мен көмектесемін. Сатушы болып көрмегенмін. Ештеңе етпейді. Киімдерді реттеуді, тауар қабылдауды, сатып алушылармен сөйлесуді тез үйренесің. Айым басын изеді. Бірақ іштей қобалжып отырды. Жаңа қала, жаңа жұмыс, жаңа адамдар. Бұрын ол Бағлан екеуі үйленген соң қалаға бірге келеміз деп ойлайтын. Енді ол қалаға жалғыз келіп отыр. Осы ой есіне түскенде көңілі қайтадан құласып кетті. Әйгерім оның үнсіз қалғанын байқап, не ойлап отырсың, деп сұрады. Ештеңе. Айым, мені алдай алмайсың. Емжімеған болды. Кейде бәр басқаша болуы керек сияқты еді. Әйгерім не туралы айтып тұрғанын түсінді. Өткенді ойламау қиын екенін білемін. Мен оны ұмыта алмай жүргеніме ашуланамын. Өзіне ашуланба. Бір күнде ұмыту мүмкін емес. Айым үндемеді. Бірақ бір нәрсені ұмытпа, деді Әйгерім. Бағланның кеткені сенің өміріңнің біткен емес. Айым басын изеді. Бұл сөзді бұрында естіген, бірақ дәл қазір ол оны түсіне бастағанда еді. Ертеңіне Айым Әйгеріммен бірге жұмысқа барды. Дүкен үлкен сауда орталығының ішінде орналасқан екен. Іші жарық әрі кең. Сөрелерде әйелдердің киімдері рет-ретімен ілініп тұр. Дүкеннің меңгерушісі Айымды жылы қарсы алды. Атың кім? Айым. Бұрын саудада істеп көрдің бе? Жоқ. Ештеңе етпейді. Ең бастысы адамдармен дұрыс сөйлесе білу. Алғашқы күні Айым көбіне Әйгерімнің жанында жүрді. Киімдерді қалай реттеу керегін, бағаларын тексеруді, тауарды қалай қабылдайтын үйренді. Кейде сатып алушылар бір нәрсе сұрағанда абдырап қалатын. Бірақ Әйгерім көмектесіп отырды. Кешке қарай Айым қатты шаршады. Үйге келген соң аяқ киімін шешіп, мен мұндай жұмыстың қиын екенін білмеппін, деді. Әйгерім күліп, ертең одан да қиын болады. Қорқытып тұрсың ба? Қорқытып тұрсың ба? Жоқ, үйреніп кетесің дегенім. Бір аптадан кейін Айым жұмысқа біршама бейімделді. Енді ол сатып алушылармен еркін сөйлесетін болды. Киімдердің қай жерде тұрғанын да жақсы білетін. Кей күндері жұмыстан шаршап келсе де, көңілі бұрынғыдай ауыр болмайтын. Өйткені бос отыруға уақыты қалмады. Таңертең жұмысқа барады. Кешке Әйгерім екеуі тамақ дайындайды. Демалыс күндері қала аралап, керек жарақтарын алады. Айым біртіндеп жаңа өмірге үйреніп келе жатты. Бір күні кешке ол анасына қоңырау шалды. Апа, қалайсыз? Жақсымын, қызым. Өзің қалайсың? Жұмысқа үйреніп қалдым. Шаршамайсың ба? Шаршаймын, бірақ жақсы. Гүлайым қызының даусынан өзгерісті байқады. Бұрын Айым сөйлескенде үнемі мұңайып тұратын. Ал қазір даусында аздап болса да сергектік бар еді. Қуанып қалдым, қызым, деді анасы. Бір сәт үнсіздік орнады. Сосын Гүлайым, Әли ағаң келіп еді, деді. Айымның көңілі бірден өзгерді. Не үшін? Бағланнан әлі хабар жоқ екен. Айым терезеге қарап қалды. Жақсы. Қызым, апа, мен енді ол туралы сөйлескім келмейді. Гүлайым үндемей қалды. Кешіріңіз, деді Айым сәлден кейін. Мен жай ғана
Қайтадан сол күндерді ойлағым келмейді. Түсінемін. Телефонды қойған соң Айым ұзақ уақыт терезенің алдында тұрды. Ол Бағланды ойламауға тырысқан сайын, оның аты бір жерден қайта естілетіндей еді. Бірақ бұл жолы ол жылаған жоқ. Тек ішінен, егер ол өзі хабарласқысы келмесе, мен оны мәңгі күтіп отырмаймын, деп ойлады. Арада бірнеше ай өтті. Қалаға қыс келді. Көшелерді қар басып, адамдар қалың киіне бастады. Айым жұмысқа толық үйреніп кетті. Меңгерушісі де оған риза еді. Сен адамдармен жақсы сөйлеседі екенсің, деді бір күні. Айым жымиып, алғашында қатты қорқатынмын. Қазір байқалмайды. Бұл сөз Айымға ерекше әсер етті. Өйткені ол соңғы айларда тек жұмысқа емес, өзіне де сенуді үйреніп бере жатқан еді. Бір күні Әйгерім екеуі кешке үйге қайтып келе жатты. Қала шамдары жанып, көшеде адамдар көп еді. Айым, саған бір нәрсе айтайын ба, деді Әйгерім. Айта ғой, сен бұрынғыдан өзгеріпсің. Қалай? Алғаш келгенде үнемі ойға батып жүретінсің, қазір күліп жүресің. Айым сәл жымиып қойды. Мен де байқап жүрмін. Бағланды ұмытып кеттің бе? Айым бірден жауап бермеді. Жоқ, бірақ оны күтіп жүрген жоқпын. Әйгерім оның жауабына риза болғандай басын изеді. Бұл да үлкен өзгеріс. Айым сол сәтте өзінің шынымен өзгергенін түсінді. Бағланның кеткені әлі де жүрегіне ауыр тиетін. Бірақ ол енді сол оқиғаның ішінде өмір сүріп жүрген жоқ еді. Оның өз жұмысы, өз жоспары, өз арманы пайда болды. Көктемге қарай Айым ауылға баруға дайындалды. Анасын сағынып кеткен. Демалыс алып бірнеше күнге ауылға бармақ болды. Кетерден бір күн бұрын Жандос қоңырау шалды. Айым оның нөмірін көріп біраз таңырқап қалды, бірақ телефонды көтерді. Тыңдап тұрмын. Айым, қалайсың? Жақсы, өзімше. Жақсы. Жандос біраз үнсіз қалды. Бір нәрсе айтқым келіп еді. Айымның жүрегі баяу соға бастады. Не болды? Бағлан туралы. Айым көзін жұмды. Бірнеше ай бойы оның атын естімеуге тырысқан еді. Ал енді Жандос өзі хабарласып тұр. Не болды деп сұрады Айым. Ол маған хабарласты. Айым орнынан тұрып кетті. Қайда жүр? Нақты айтпады. Не деді? Жағдай жақсы екенін айтты. Басқа ештеңе айтпады ма? Жоқ. Айымның даусы өзгеріп кетті. Сонда сен маған не үшін хабарласып тұрсың? Жандос бір сәт үнсіз қалды. Ол сен туралы сұрады. Айым ештеңе демеді. Қалай жүргеніңді, қалаға кеткен-кетпегенін сұрады. Сен не дедің? Жақсы жүргенімді айттым. Айым терезеге қарады. Сыртта көктемнің алғашқы жаңбыры жауып тұр еді. Ол маған неге өзі хабарласпайды? Жандос жауап бере алмады. Білмеймін. Айым телефонды қаттырақ қысты. Егер тағы хабарласса, оған бір нәрсе айт. Не айтайын? Егер айтатын сөзі болса, өзі айтсын. Мен енді басқа адамдар арқылы хабар күтіп отырмаймын. Жандос. Жақсы, деді. Телефон үзілді. Айым біраз уақыт үнсіз тұрды. Бағлан тірі, жағдайы жақсы. Ол Айым туралы сұраған, бірақ өзі хабарласпаған. Бұл хабар бұрынғыдай Айымның бүкіл ойын астан-кестен етпеді. Тек көңілінде бір сұрақ қайта пайда болды. Егер мені әлде ойласа, неге өзі келмейді? Бірақ бұл жолы ол сол сұрақ жауабын іздеп өмірін тоқтатпады. Өйткені Айым енді бір нәрсені түсінген еді. Кейде жауап күтуден де маңызды нәрсе бар. Ол өз өмірінді жалғастыру. Ал Бағланның қайта оралар-оралмасы әлі белгісіз еді. Айым ауылға көктемнің соңғы күндерінде келді. Автобустан түскенде айнала бұрынғыдай көрінді. Таныс көшелер, алыстан көрінген үйлер. Көктемгі жаңбырдан кейінгі дымқыл жердің иісі. Бірақ өзі бұрынғы Айым емес еді. Қалаға кетерде ол бұл ауылдан көңілі жараланып шыққан. Ал қазір қайта оралғанда жүрегіндегі ауырлық бұрынғыдай қатты сезілмейтін. Ол анасының үйіне жеткенде Гүлайым есіктің алдында күтіп тұр екен. Қызым, деп анасы құшақтай алды. Апа, сағындым сізді. Мен де сені сағындым. Үйге кірген соң Гүлайым дастархан жайып, қызының алдына тамақ қойды. Қалада жүдеп кетіпсің? Жоқ апа, сол қалпымын. Жұмыс көп пе? Кейде көп, бірақ үйреніп кеттім. Гүлайым қызының әңгімесін тыңдап отырып, оның өзгергенін байқады. Бұрын Айым қалаға бару туралы айтқанда, көңілінде қорқыныш бар еді. Ал қазір өз жұмысы жайлы сенімді сөйлейтін. Әйгерім қалай? Деп сұрады Гүлайым. Жақсы, ол да сізге сәлем айтты. Екеуі кешке дейін сөйлесті. Айым анасына қаладағы өмірін, жұмысын,
Дүкендегі адамдарды айтып берді. Гүлайым қызының күліп отырғанына қуанды. Бірақ бір кезде әңгіме қайтадан Бағланға келіп тірелді. Жандос саған хабарласты ма деп сұрады Гүлайым. Иә, не деді? Бағлан хабарласыпты. Жағдай жақсы екен. Гүлайым ауыр күрсінді. Әли ағанда оннан анда-санда хабар алып тұрады екен. Айым анасына қарады. Сонда Әли аға Бағланның қайда екенін біле ме? Мақты білмейді. Бағлан кейде ғана қоңырау шалады екен. Маған неге айтпадыңыз? Өзің ол туралы сөйлескің келмейтінін айттың ғой. Айым үнсіз қалды. Бұл рас еді. Бірақ Бағланның әкесіне хабарласып жүргенін білгенде, көңілінде қайтадан реніш пайда болды. Әкесіне хабарласуға болады. Ал маған бір ауыз сөз айтуға болмай ма? Ол бұл ойын анасына айтпады. Келесі күні Айым ауылдың дүкеніне барды. Жолда бірнеше таныс адаммен амандасты. Бұрынғыда ешкім оған аяушылықпен қарамайтын. Арада уақыт өткен соң, ауыл адамдары да басқа әңгімеге ауысқан. Бірақ кейбірі әлде Бағлан туралы сұрайтын. Қалада жұмыс істеп жүрсің бе? Иә. Бағланнан хабар бар ма? Айым қысқа ғана. Жоқ деп жауап берді. Ол бұл сұраққа бұрынғыдай ашуланбайтын, бірақ жауап бергісі де келмейтін. Дүкеннен шыққанда қарсы алдынан Әли келе жатты. Екеуі бір-бірін көріп тоқтап қалды. Амансың ба қызым? Деді Әли. Амансыз ба аға? Қаладағы жұмысың қалай? Жақсы, үйреніп қалдым. Әли басын изеді. Бірақ оның Айымға айтар сөзі бар сияқты көрінді. Біраз үнсіз тұрған соң, уақытың болса, үйге кіріп шықшы деді. Айым таңырқап қалды. Не болды? Бір сөйлесетін нәрсе бар. Айым біраз ойланды. Сосын, жақсы деді. Екеуі Бағланның үйіне қарай жүрді. Үйдің ауласы бұрынғыдай еді. Бірақ Айым бұл жерге соңғы рет келгенде Бағланған жоғалып кеткен болатын. Сол күн есіне түсіп, көңілі қайтадан ауырлап кетті. Әли оны үйге кіргізіп, шай қойды. Біраз уақыт екеуі үнсіз отырды. Сосын Әли сөз бастады. Айым, мен саған бір нәрсені ертерек айтуым керек еді. Айым оған назарын аударды. Нені? Әли ауыр күрсінді. Бағланның кетуіне мен де себепкер болдым. Айым таңырқап қалды. Сіз бе? Иә. Қалай? Әли қолындағы кесеге қарап отырды. Бірнеше жыл бұрын мен несие алғанмын. Ол кезде жұмысым жақсы еді. Төлеп жүрдім. Кейін жұмыс тоқтап қалды. Айым үнсіз тыңдады. Қарыз көбейіп кетті. Мен оны үйдегілерден жасырдым. Бағлан білді ме? Тойға аз уақыт қалғанда білді. Сонда ол сол үшін кетіп қалды ма? Әли бірден жауап бермеді. Ол маған көмектескісі келді. Қалай? Басқа қалаға жұмысқа бармақ болды. Айымның жүрегі шімете қалды. Бірақ ол маған неге ештеңе айтпады? Мен оған айтпа дедім. Айым Әлиге таңырқап қарады. Неге? Әлидің көзіне жас келді. Мен ұялдым қызым. Айым үнсіз қалды. Сендердің тойларының алдында осындай жағдайды айтқым келмеді. Өзіміз шешеміз деп ойладым. Бірақ Бағлан мені тастап кетті. Білемін. Ол кеткен күні сіз қайда болғанын білдіңіз бе? Әли басын шайқады. Жоқ. Тек бірнеше күннен кейін хабарласты. Сонда сіз оның кететінін білмедіңіз? Жоқ. Айым сәл жеңілдеп қалғандай болды. Бірақ көңіліндегі реніш әлі де басылмады. Аға, сіз қарызға кіргеніңіз үшін кінәлі болуыңыз мүмкін. Бірақ Бағланның маған бір ауыз сөз айтпай кетуі оның өз шешімі. Әли басын төмен түсірді. Дұрыс айтасың. Ол маған қиындық бар. Біраз уақыт күте тұр, десе де болар еді. Иә. Мен оған көмектесер едім. Кем дегенде не болып жатқанын білер едім. Әли үнсіз отырды. Ол сені қиындыққа араластырғысы келмеген шығар, деді біраздан кейін. Айым ащы жымиып қойды. Бірақ ол мені белгісіздіктің ішінде қалдырды. Бұл сөзден кейін екеуі де біраз уақыт сөйлеспеді. Әли орнынан тұрып, ескі шкафтың жанына барды. Сосын үстіңгі сөресінен кішкентай дәптер алып келді. Мұнаны Бағлан кетерден бір күн бұрын жазып отырған. Айым дәптерге қарады. Бұл не? Жұмысқа кететін жерлерін қарап жүрген сияқты. Айым дәптерді ашты. Ішінде бірнеше қаланың аты жазылыпты. Кейбірінің қасында телефон нөмірлері бар. Бір бетінде есептеулер жүргізілген. Қанша ақша табуға болатыны, ай сайын қанша қарыз төлеу керек көрсетілген. Айым үнсіз парақтады. Бір жерде алдымен қарызды жабу керек деген сөз жазылып тұр еді. Айымның жүрегі ауырды. Бағлан шынымен отбасына көмектесудің жолын іздеген сияқты. Бірақ бұл оның үнсіз кеткенін ақтамайтын. Осы дәптерді неге маған бұрын көрсетпедіңіз? Деп сұрады ол. Өзінді тағы да қинағым келмеді. Айым дәптерді жауып қойды. Аға, мен енді бұрынғыдай күтіп жүрген жоқпын. Білемін. Бірақ шындықты білгенім дұрыс болды.
Әли басын изеді. Мен де соны ойладым. Айым орнынан тұрды. Мен кетейін. Әли оны есікке дейін шығарып салды. Қызым, айым тоқтады. Бағлан қайта оралса, онымен сөйлесер ме едің? Айым бірден жауап бермеді. Білмеймін. Ол сені әлде ұмытқан жоқ. Айым Әлиге қарады. Ұмытпаса неге бір ретте хабарласпады? Әли жауап бере алмады. Айым үнсіз бұрылып кетті. Сол күні кешке ол анасына Бағланның әкесімен сөйлескенін айтты. Гүлайым қызының сөзін мұқият тыңдады. Демек шынымен қиындық болған екен деді. Иә. Енді Бағланға деген ренішің азайды ма? Айым ойданып қалды. Оның не үшін кеткенін түсінгендей болдым. Ал кешіре аласың ба? Оны білмеймін. Гүлайым қызына қарап. Кейде адамның не үшін қателескенін түсіну мен сол қателікті кешіру екі бөлек нәрсе деді. Айым анасының сөзіне жауап бермеді. Бірақ сол түні ұзақ ойланды. Ол Бағланның кетуіне себеп болған жағдайды енді білетін. Алайда оның өзіне неге хабарласпағанын әлі түсінбейтін. Жандоз айтқандай, Бағлан Айым туралы сұрап жүрген. Әкесіне де хабарласып тұрған. Бірақ Айымға келуге де, сөйлесуге де батылы жетпеген. Неге? Бұл сұрақтың жауабын Бағланның өзінен басқа ешкім айта алмайтын. Ал Бағлан әлі оралған жоқ еді. Бірақ осы кездесуден кейін Айымның ішіндегі бір нәрсе өзгерді. Ол енді Бағланды тек өзін тастап кеткен адам ретінде көрмейтін. Ол да өз қателігімен өмір сүріп жүрген, қиындықты жалғыз шешемін деп бәрін жоғалтып алған адам болуы мүмкін еді. Дегенмен Айым оның қайта оралуын күтіп отырған жоқ. Ол қаладағы жұмысына, өз өміріне қайта оралмақ. Өйткені түсіністік пайда болғанымен, өткен уақыт қайта оралмайтын. Ал кейбір сұрақтардың жауабын алу үшін адам сол жауаптың өзіне дайын болуы керек еді. Айым ауылдан қалаға қайтып келген соң, бірнеше күн бойы Бағланның әкесі Әлимен болған әңгімені ойынан шығара алмады. Бұрын ол Бағланды тек өзін тастап кеткен адам ретінде көретін. Енді оның кетуінің артында отбасының қиын жағдайы болғанын білді. Бірақ сол шындық Айымның көңіліндегі ренішті бірден жойған жоқ. Керісінше, оның ішінде жаңа сұрақтар пайда болды. Егер шынымен қиындық болса, неге маған айтпады? Неге бәрін жалғыз шешті? Неге 5-6 ай бойы бір ретте хабарласпады? Ол бұл сұрақтарға жауап іздеп, Бағланның өмірін қайта іздемеді. Өйткені енді алғашқы қадамды Бағланның өзі жасауы керек деп ойлады. Қаладағы өмір қайтадан бұрынғы қалпына түсті. Айым күн сайын жұмысқа барып жүрді. Дүкенге келетін адамдармен сөйлесіп, киімдерді реттейтін. Кешке Әйгерім екеуі үйге қайтып, тамақ дайындайтын. Бір күні жұмыстан кейін Әйгерім, демалыс күні киноға барайықшы деді. Қандай кино? Білмеймін, қайсысын алса соған кіреміз. Айым күліп. Сен кино көруге емес, сыртқа шығуға шақырып тұрсың ғой. Иә, соңғы кезде тек жұмыс пен үйдің арасында жүрміз. Жақсы, барамыз. Екеуі демалыс күні қалаға шықты. Сауда орталығын аралап, кофе ішті. Айым сол күні өзін еркін сезінді. Бұрын ол күліп отырса, іштей өзін кінәлайтын. Бағланнан жоқ кезде қалайша күліп жүрмін деп ойлайтын. Ал қазір ол мұндай ойдан арыла бастаған. Өмір жалғасып жатқанын қабылдады. Бірнеше аптадан кейін Айым жұмыста жүргенде телефонына бейтаныс нөмірден қоңырау түсті. Ол алдымен жауап бергісі келмеді. Бірақ қоңырау қайта соғылды. Айым телефонды көтерді. Тыңдап тұрмын. Телефонның ар жағында бірнеше секунд үнсіздік болды. Сосын таныс дауыс естілді. Айым? Айымның қолы дір ете қалды. Бұл Бағлан еді. Ол бірнеше ай бойы оның дауысын естімеген, бірақ бірден таныды. Айым ештеңе демеді. Айым, естіп тұрсың ба? Естіп тұрмын. Бағлан тағы да үнсіз қалды. Қалайсың? Айым терең дем алды. Жақсымын. Жұмысың қалай? Жақсы. Екеуінің әңгімесі бөтен адамдардың әңгімесіндей қысқа болды. Бұрын олар телефонмен сағаттап сөйлесетін, ал қазір бір-біріне не айтарын білмей тұр. Бағлан бірінші болып сөз бастады. Мен саған хабарласуым керек еді. Иә, бірақ батылым жетпеді. Қазір неге жетті? Бағлан бір сәт үнсіз қалды. Өйткені осылай үнсіз жүре беру дұрыс емес екенін түсіндім. Айым дүкеннің артқы бөлмесіне кіріп, есікті жапты. Мұны қашан түсіндім? Соңғы кезде көп ойландым. Қанша уақыт ойландың? Бағлан жауап бере алмады. Айым, мен... Жоқ, Бағлан, бұл жолы мен сөйлейін. Бағлан үндемей қалды. Сен кеткен күні мен не болғанын білмедім. Телефоным өшірулі болды. Әкең де білмеді. Мен сені іздедім. Айымның дауысы дірілдей бастады.
Той болатын күні сен жоқ болдың. Мен үйден шықпай отырдым. Ауылдағы адамдар не айтқан білесің бе? Білемін. Қайдан білесің? Жандос айтқан. Сонда сен бәрін біліп отырдың ба? Иә. Бірақ маған хабарласпадың. Бағлан ауыр күрсінді. Мен ұялдым. Ұялу бір айға себеп болуы мүмкін. 2 айға да. Бірақ жарты жылға емес. Мен не айтарымды білмедім. Шындықты айтатын едім. Сен мені түсінбейді деп ойладым. Айымның көздеріне жас келді. Сен менен сұрап көрдің бе? Бағлан үнсіз қалды. Жоқ деді ақырын. Міне, мәселе де сол жерде. Сен бәрін өзім шештің. Менің не ойлайтынымды, не істейтінімді де өзім шештің. Мен сені қиындыққа араластырғым келмеді. Ал мені белгісіздіктің ішінде қалдырдың. Бағлан біраз уақыт ештеңе демеді. Сосын, мен қателестім деді. Айым терезеге қарап тұрды. Иә, қателестің. Бұл жолы Бағлан өзін ақтауға тырыспады. Әкемнің қарызы туралы саған айтуым керек еді деді ол. Тойды кейінге шегеруге болатын еді. Екеуміз ақылдасатын едік. Дәл солай. Бірақ мен бәрін өзім шешем деп ойладым. Ал қазір қайдасың? Бағлан біраз кідірді. Басқа қаладам. Қай қала? Бағлан қаланың атын айтты. Сол жерде жұмыс істеп жүрсің бе? Иә, құрылысқа кірдім. Қазір жұмысым тұрақты. Әкеңнің қарызы ше? Көп бөлігі жабылды. Айым үнсіз тыңдады. Мен әлі біраз уақыт осында боламын деді Бағлан. Сосын, ауылға қайтам. Қашан? Нақты білмеймін. Айым оның жауабына таңырқап қалды. Бағлан әлі де нақты сөйлей алмайтын сияқты. Маған не үшін хабарластың деп сұрады ол. Бағлан бірден жауап бермеді. Кешірім сұрау үшін. Тек сол үшін бе? Жоқ. Онда, сенің қалай жүргенімді білгім келді. Айым көзін жұмды. Жандостан сұрап жүрген екенсің. Иә. Неге менен сұрамадың? Қорықтым. Неден? Сен сөйлеспей қоясың ба деп. Айым ащы жымиып қойды. Ал сенім үндемей кеткенінен мен қорыққан жоқпын ба? Бағлан бұл сөзге жауап бере алмады. Бірнеше секунд екеуі де үнсіз қалды. Сосын Айым, Бағлан, мен қазір жұмыстамын деді. Жақсы, кейін сөйлесерміз. Айым, не, мен сені ұмытқан жоқпын. Айым үнсіз қалды. Бұл сөзді бұрын естісе, жүрегі елжіреп кетер еді. Бірақ қазір бәрі басқаша. Ұмытпау мен адамның жанында болу екі бөлек нәрсе деді ол. Сосын телефонды өшірді. Кешке үйге келгенде Әйгерім оның көңілсіз отырғанын байқап қалды. Не болды? Бағлан хабарласты. Әйгерім таңырқап. Өзі ме? Иә. Не деді? Кешірім сұрады. Сен не дедің? Білмеймін. Айтарымын бәрін айта алмадым. Әйгерім оның жанына отырды. Ол ауылға келе ме? Әлі емес. Басқа қалада жұмыс істеп жүр. Қайта қосылғысы келетін сияқты ма? Айым ойланып қалды. Оны айтқан жоқ. Ал сен не қалайсың? Бұл сұраққа Айым бірден жауап бере алмады. Бұрын ол Бағланның қайта оралғанын ғана қалайтын. Енді ол оның не үшін оралатынын білгісі келетін. Мен өзім де білмеймін деді. Әйгерім басын изеді. Онда асықпа. Айым сол түні Бағланның сөздерін қайта ойлады. Мен сені ұмытқан жоқпын. Бұл сөз оның көңілін жұмсартты. Бірақ өткенді ұмытуға жеткіліксіз еді. Өйткені сенім тек сөзбен емес, уақытпен және әрекетпен қайта қалыптасады. Бағлан содан кейін бірнеше күн хабарласпады. Айым да өзі қоңырау шалмады. Бірақ бір аптадан соң Бағлан тағы хабарласты. Бұл жолы әңгімелері қысқа болған жоқ. Ол жұмысын, күнделікті тіршілігін айтты. Айым да қаладағы жұмысы жайлы әңгімеледі. Екеуі бұрынғыдай еркін сөйлеспесе де, бір-бірін қайта тануға тырысып жүргендей еді. Бірақ Айым бір нәрсені анық айтты. Бағлан, мен сені кешірдім деп айта алмаймын. Мен оны сұрап отырған жоқпын. Ал мен бұрынғыдай бәрі бірден қалпына келеді деп ойламаймын. Мен де олай ойламаймын. Егер бір күні ауылға келсең, сөйлесерміз. Бірақ мен саған ештеңе уәде бере алмаймын. Бағлан біраз үнсіз қалды. Түсінемін. Бұл жауап Айымға күтпегендей әсер етті. Бұрын Бағлан бәрін өзі шешетін, ал қазір ол алғаш рет Айымның шешімін күтуге дайын екенін көрсеткендей болды. Телефонды қойған соң Айым терезенің алдына келді. Қала шамдары жанып тұр еді. Ол Бағланды әлі толық кешірмеген, бірақ жүрегіндегі ашу бұрынғыдай қатты емес. Ең бастысы, ол енді біреудің қайтып келуін күтіп, өмір сүріп отырған жоқ. Бағлан келсе де, келмесе де, оның өз жолы бар еді. Ал олардың тағдыры қайта тоғыса ма, әлде әркім өз жолымен кете ме, оны уақыт көрсететін.
Бағланның ауылдан кеткеніне 1 жылға жуық уақыт болған еді. Осы уақыт ішінде ол бірнеше жерде жұмыс істеді. Алғашында тұрақты жұмыс табу оңай болған жоқ. Кейде 1 ай жұмыс істеп, келесі айда басқа жер іздеуге тура келетін. Кейбір күндері тапқан ақшасы жолақысы мен тамағына артпайтын. Бірақ ол тоқтамады. Өйткені ауылға қайтатын болса, әкесінің қарызын азайтып, ең болмаса бір нәтижемен оралғысы келді. Уақыт өте келе тұрақты жұмысқа орналасты. Жалақысы көп болмаса да, ай сайын қарыздың бір бөлігін төлеп отырды. Бірақ жұмыс істеп жүрген күндердің өзінде оның ойынан айым кетпейтін. Кейде кешке жұмыстан шаршап келгенде телефондағы ескі суреттерін қарайтын. Бір суретте айым екеуі ауыл сыртында тұрған. Екеуі де күліп тұр. Ол кезде алдарында қандай қиындық болатынын білмеген. Бағлан сол суретке қарап отырып, бір нәрсені қайта-қайта ойлайтын. Мен неге сол кезде бәрін ашық айтпадым? Жауабы қарапайым еді. Ол ұялды. Әкесінің қарызы барын, тойды өткізуге шамасы келмейтінін айтуға намыстанды. Бірақ уақыт өткен сайын бұл себептің оның әрекетін ақтамайтынын түсінді. Айымға шындықты айту қиын болған шығар, ал үнсіз кету одан да ауыр болып шықты. Бір күні жұмыс аяқталған соң, Бағлан басшысының бөлмесіне кірді. Мен келесі аптада жұмыстан шығайын деп едім деді. Басшысы оған таңырқап қарады. Неге? Жұмысқа үйреніп қалдың ғой? Ауылға қайтуым керек. Қайта келесің бе? Білмеймін. Әзірге ауылда боламын. Құжаттарын реттеп, соңғы жалақысын алған соң, Бағлан жолға шықты. Автобус терезесінен сыртқа қарап келе жатып, ол ауылға кеткен күнін есіне алды. Сол кезде бәрін тастап кетіп бара жатқанын сезбеген. Кек біраз уақыт жұмыс істеп, қарызды жауып, қайта ораламын деп ойлаған. Бірақ уақыт созылып кетті. Ал айымға хабарласпаған сайын, қайта хабарласу одан сайын қиын болды. Енді ол ауылға қайтып бара жатыр. Бірақ бұрынғы өміріне қайтып бара жатқан жоқ екенін жақсы түсінді. Өйткені кейбір шешімдерден кейін адам сол жерге қайта оралса да, бәрі бұрынғы қалпында болмайды. Ауылға кешке жетті. Күн еңкейіп қалған еді. Автобустан түскенде қолында шағын сөмкесі болды. Бір сәт айналасына қарап тұрды. Бәрі таныс. Бірақ өзі бұл жерге бөтен адамдай оралғандай сезінді. Үйіне қарай жаяу жүрді. Қақпаға жақындағанда Әли аулада жүр екен. Ұлын көргенде бірден тоқтап қалды. Екеуі бірнеше секунд үнсіз тұрды. Сосын Әли, «Бағлан», деді. Бағлан басын изеді. «Әке?» Әли жақындап келіп ұлын құшақтады. Ол ештеңе сұрамады. «Неге сонша кешіктің?» деп те айтпады. Тек «Келгенім жақсы болды», деді. Бағлан әкесінің иығына басын қойып үнсіз тұрады. Сол сәтте ол әкесінің де осы уақыт ішінде қатты өзгергенін байқады. Шашы ағарып кеткен, жүзі шаршаңқы, бұрынғыдай тік жүрмейді. «Үйге кір», деді Әли. Үйдің іші де өзгермепті, бірақ Бағланға бәрі бұрынғыдан тыныш көрінді. Әли дастарханға тамақ қойды. «Жолда шаршаған шығарсың?» «Шаршадым». Екеуі біраз уақыт үнсіз тамақ ішті. Сосын Әли, «Қарыздың біразын жаптың ба?» деп сұрады. «Иә, көп бөлігі қалмады. Мен де жұмыс істеп жүрмін, қалған бірге жабамыз». Бағлан басын изеді. «Енді бәрін жалғыз шешпеймін». Әли ұлына қарады. Бұл сөздің астарында басқа мағына барын түсінді. «Айыммен сөйлестің де?» Бағлан қашықты үстелге қойды. «Иә, бірнеше рет». «Не деді?» «Ренжулі». «Ренжуге құқығы бар». «Білем». Әли біраз үнсіз отырды. «Ол сенің не үшін кеткеніңді білді?» Бағлан таңырқап қарады. «Кім айтты?» «Мен айттым». «Қашан?» «Ауылға келгенде». Бағлан бірден жауап бермеді. «Дұрыс істегенсіз», деді сәлден кейін. «Мен де оған өз кінәм бар екенін айттым». Бағлан әкесіне қарады. «Сіздің кінәңіз бар шығар, бірақ айымға айтпай кету менің шешімім болды». Әли басын изеді. «Мұны түсінгеніңнің өзі жақсы». Келесі күні Бағлан Жандостың үйіне барды. Жандос оны көргенде қуанып қалды. «Ей, қайда жүрсің?» деп құшақтап алды. «Жұмыста болдым». «1 жыл бойы жоғалып кететіндей жұмыс па?» Бағлан күлімсіреді. «Өзің білесің ғой». «Білемін, бірақ бәрібір ашулымын». Екеуі аулада отырып ұзақ сөйлесті. Жандос Бағлан кеткеннен кейін ауылда болған жағдайларды айтып берді. Тойдың өтпей қалғаннан кейін айымның бірнеше апта үйден шықпағанын, кейін қалаға кеткенін. Бағлан үнсіз тыңдады. «Ол қатты қиналды», деді Жандос. «Білемін». «Жоқ, сен толық білмейсің». Бағлан басын төмен түсірді. «Мен оның не сезінгенін елестете аламын».
Елестету басқа, көру басқа. Бағлан үндемеді. Ауылда жұрт әртүрлі сөз айтты, деді Жандос. Біреулер сен басқа қызға кетіп қалды деді. Біреулер үйленуден қорқып қашты деді. Айым не деді? Ешкіммен ұрыспады, бірақ көп сөйлемейтін болды. Бағлан ауыр күрсінді. Мен оған хабарласуым керек еді. Иә. Жандос бұл жолы досын ақтап алуға тырыспады. Неге маған да бәрін айтпадың деп сұрады. Ұялдым. Сен сол сөзді бәрін айтып жүрсің. Бағлан үндемеді. Ұялуыңды түсінемін деді Жандос. Бірақ сенің үнсіздігін айымға ауыр тиді. Білем. Енді не істемексің? Бағлан біраз ойданып отырды. Алдымен ауылда жұмыс табамын, әкеме көмектесемін. Айым ше? Оны білмеймін. Қайта қосылғың келе ме? Бағлан бірден жауап бермеді. Әрине келеді. Онда неге анық айтпайсың? Өйткені ол мені қабылдауға міндетті емес. Жандос досына қарады. Бағлан бұрынғыдан өзгерген сияқты еді. Бұрын ол шешімді өзі қабылдап, қалғандарының не сезетінін кейін ойлайтын. Ал қазір алғаш рет айымның таңдауы бар екенін түсініп отырғандай. Қалаға барасың ба деп сұрады Жандос. Әлі емес. Неге? Ол жұмыс істеп жүр. Кенет барып бәрін қайта бастайық деу дұрыс болмайды. Онда не істейсің? Алдымен осында біраз уақыт боламын. Кейін онымен сөйлесемін. Жандос басын изеді. Бұл жолы үндемей кетіп қалма. Бағлан жымиған болды. Жоқ. Арада бірнеше күн өтті. Бағлан ауылда жұмыс іздей бастады. Бұрын бірге оққан таныстарының бірі шағын құрылыс бригадасында істейтін екен. Сол арқылы жұмысқа орналасты. Таңертең ерте кетіп, кешке шаршап қайтатын. Бірақ бұл жолы оның көңілі бұрынғыдай ауыр емес еді. Өйткені ол қашып жүрген жоқ. Туған жерінде қалып, әкесіне көмектесіп жүр. Кешке үйге келгенде Әли екеуі бірге тамақ ішетін. Кейде бұрынғыдай әңгімелесетін. Бір күні Әли: "Айымға қоңырау шалмайсың ба?" деп сұрады. "Шаламын." "Қашан?" "Жақында." "Қорқып жүрсің бе?" Бағлан сәл жымиып қойды. "Иә." "Неден? Ол менімен сөйлескісі келмей қалады ма?" деп. Әли үнсіз қалды. Бірақ бұл жолы қандай жауап айтса да тыңдауым керек деді Бағлан. Әли басын изеді. Дұрыс. Сол кеште Бағлан айымға қоңырау шалды. Телефон бірнеше рет шырылдады. Айым жауап берді. "Тыңдап тұрмын." "Сәлем айым." "Сәлем. Жұмыстасың ба?" "Жоқ, үйдемін." Бағлан біраз үнсіз қалды. "Мен ауылға келдім." Телефонның ар жағында үнсіздік орнады. "Қашан?" деп сұрады айым. "1 апта болды." "Неге айтпадың?" Бағлан сәл кідірді. "Бірден хабарласуға батылым жетпеді." Айым күрсінді. "Бағлан, сен тағы да солай істеп тұрсың." "Білемін." "Ауылға келіп 1 апта үнсіз жүрдім." "Иә." "Сонда ештеңе өзгермеген сияқты." Бағлан оның сөзін бөлмеді. "Дұрыс айтасың" деді ол. "Мен әлде кейде қорқамын. Бірақ бұл жолы үндемей кетпеймін." Айым біраз үнсіз қалды. "Енді не айтқың келеді?" "Сенің қалада екеніңді білемін. Жұмымысың бар. Сондықтан аяқ астынан барып сені мазалағың келмейді." "Онда не істейсің?" "Егер қарсы болмасаң, сөйлескің келеді." "Телефонмен бе?" "Әзірге солай." "Ал кейін?" Бағлан бірден жауап бермеді. "Кейін өзің қалай шешсең, солай болады." Айым оның сөзін тыңдап отырды. Бұрын Бағлан бәрін шешем дейтін, ал қазір өзің қалай шешсең деп отыр. Бұл өзгеріс кішкентай көрінгенімен айым оны байқады. "Жақсы" деді ол. "Сөйлесерміз." Бағланның даусы жұмсарды. "Рахмет. Бірақ бір нәрсені ұмытпа." "Не?" "Мен әлі ештеңеге уәде берген жоқпын." "Білемін." Телефонды қойған соң айым ұзақ уақыт үнсіз отырды. Бағлан ауылға оралыпты, бірақ ол бұрынғыдай бәрін бірден қалпына келтіруге тырыспады. Бұл айымға бір жағынан жеңілдік берді, екінші жағынан көңілінде тағы да ой пайда болды. Адам шынымен өзгере ала ма? Ол бұл сұрақтың жауабын бір ғана әңгімеден емес, уақыттан көргісі келді. Ал Бағлан болса, бұл жолы айымнан бірден кешірім немесе бұрынғы сезімді қайтаруды сұрамайтынын түсінді. Өйткені кейбір сенімді қайта табу үшін сөз жеткіліксіз. Оған уақыт керек. Және сол уақыт ішінде адам өз өзгерісін әрекетімен көрсету керек еді. Бағлан ауылға оралғаннан кейін айым екеуі бірнеше рет телефон арқылы сөйлесті. Бірақ олардың әңгімесі бұрынғыдай емес еді. Бұрын екеуі болашақ туралы көп айтатын. Үйленгеннен кейін қайда тұратынын, қандай үй алатынын,
балаларының атын қандай қоятынын әзілдеп отыратын. Ал қазір олардың әңгімесі қысқа болатын. Жұмысың қалай? Жақсы. Шаршап жүрген жоқсың ба? Жоқ, бәрі дұрыс. Екеуі сөйлескенімен араларында көрінбейтін бір қашықтық бар еді. Бағлан сол қашықтықты сезетін, бірақ оны бір күнде жоюға болмайтынын түсінді. Бір күні кешке ол Айымға: «Сенімен бетпе-бет сөйлессем деймін» деді. Айым біраз үнсіз қалды. «Қалаға келесің де, егер қарсы болмасаң?» «Кел». Демалыс күні Бағлан қалаға келді. Олар бұрын кездескен шағын саябақта жолықты. Айым алыстан келе жатқанда Бағлан орнынан тұрды. Екеуі амандасты. Бірақ бұрынғыдай құшақтасқан жоқ. Бағлан Айымға ұзақ қарап қалды. Ол өзгерген еді. Бұрынғыдай бәріне сеніп, болашақ туралы қуанып сөйлейтін қыз емес. Жүзі сабырлы, өзіне сенімді, көзінде бұрынғыдай күту де жоқ. Сол сәтте Бағлан бір нәрсені анық түсінді. Айым оны күтіп отырған жоқ еді. Ол өз өмірін жалғастырып кеткен. Екеуі орындыққа отырды. Біраз уақыт үнсіз қалды. Сосын Бағлан: «Мен сенен кешірім сұрау үшін келдім» деді. Айым оған қарады. «Бұрында сұрадым». «Иә, бірақ мен сол кезде өзімді ақтауға көбірек тырыстым». Айым үндемеді. «Әкемнің қарызы болды» дедім. «Қиындық болды» дедім. «Ұялдым» дедім. «Мұның бәрі рас қой». «Рас. Бірақ солардың ешқайсысы менің саған айтпай кетуімді ақтамайды». Айым оның жүзіне қарады. «Мен сенің неге кеткеніңді түсіндім, Бағлан. Бірақ мені неге жалғыз қалдырғаныңды әлі түсіне алмаймын». Бағлан басын төмен түсірді. «Мен сенен қорықтым». «Менен бе?» «Сенің көзіңе қарап, той болмайды деуге қорықтым. Өзімді бақытты етемін деп жүріп, қолымнан ештеңе келмей қалғанын мойындауға қорықтым». Айым ауыр күрсінді. «Ал мен ше?» Бағлан үнсіз қалды. «Сен кеткен соң, мен не болғанын білмедім. Күнде телефоныма қарайтынмын. Әр қоңыраудан сен шығар деп үміттенетінмін». Оның даусы баяу шықты. «Ал сен үнсіз жүрдім. Білемін. Ауылдағы адамдардың сөзінен де қатты, сенің үнсіздігін ауыр тиді». Бағлан көзін көтере алмады. Бір кезде мен өзімді кінәлай бастадым. Бағлан оған қарады. «Неге?» «Мүмкін мен бір нәрсені дұрыс істемедім. Мүмкін ол менімен өмір сүргісі келмеген шығар деп ойладым». «Жоқ, Айым. Сол кезде сенің бір ауыз сөзің бәрін өзгерте алатын еді». Бағлан үнсіз қалды. Бұл жолы ол өзін ақтамады. Өйткені Айым дұрыс айтып береді. «Кешір мені» деді ол. Айым біраз уақыт ештеңе демеді. Сосын: «Мен сені кешіргім келді, Бағлан». Бағланның жүзіне үміт ұялады. «Шынымен бе?» «Иә, өйткені ренішті өмір бойы арқалап жүру өзіме де ауыр». Бағлан сәл жымиып қойды. Бірақ Айым сөзін жалғастырды. «Бірақ кешіру бәрін бұрынғыдай ету деген сөз емес». Бағланның жүзі қайтадан өзгерді. «Мен түсінемін». «Жоқ, әлі толық түсінбей тұрсың». Айым оның көзіне тіке қарады. «Мен сені күткен кезде өзімді жоғалтып алдым. Менің бар ойым сенде болды. Сен қашан хабарласады екен деп өмір сүрдім». Бағлан үнсіз тыңдады. «Кейін қалаға кеттім. Жұмыс істедім. Өз күнімді өзім көрдім. Адамдармен таныстым. Өзімнің де өмірім бар екенін түсіндім. Мен сенің өміріңе кедергі болғым келмейді. Мәселе онда емес». Айым баяу сөйледі. «Мен енді бұрынғы Айым емеспін». Бұл сөзден кейін екеуі де ұзақ үнсіз отырды. Саябақта балалар ойнап жүрді. Алыстан адамдардың дауысы естілетін. Бірақ олардың арасында тек өткен күндердің салмағы қалғандай еді. Бағлан: «Сонда менің ешқандай мүмкіндігім жоқ па?» деп сұрады. Айым бірден жауап бермеді. «Мен қазір саған үміт беріп, кейін тағы да өзіңді күтуге мәжбүр еткім келмейді. Мен күте аламын». «Мен де бұрын солай дедім». Бағлан үнсіз қалды. Бұл сөз оның жүрегіне ауыр тиді. Өйткені Айымның не айтқысы келгенін түсінді. Ол бір кезде Айымды күтуге мәжбүр еткен. Енді өзі күтуге дайын екенін айтып отыр, бірақ уақытты кері қайтара алмайтын. «Мен сені жаман адам деп ойламаймын» деді Айым. «Бірақ мен жақсы адам бола алмадым». «Сен қателестің». Бағлан басын изеді. «Иә, кейде бір қателік адамның бүкіл өмірін бұзбайды, бірақ кейбір нәрсені бұрынғы қалпына келтіруге мүмкіндік бермейді». Бағлан көзін төмен түсірді. Ол осы сөзді естуден қорыққан еді. Бірақ Айым оны ашық айтты. Екеуі біраздан кейін орындарынан тұрды. Бағлан Айымды үйіне дейін шығарып салды. Үйдің алдына келгенде: «Мен саған қайта хабарлассам бола ма?» деп сұрады. Айым ойланып қал. Әзірге хабарласпағаны дұрыс. Бағлан оның жауабын сабырмен қабылдады. «Жақсы.
Мен саған ашулы емеспін. Білемін. Тек маған өз өміріммен өмір сүруге уақыт керек. Бағлан басын изеді. Бұл жолы сенің шешіміңді күтемін. Айым оған қарап, рахмет деді. Сосын үйіне кіріп кетті. Бағлан біраз уақыт сол жерде тұрды. Ол айымның артынан жүгіріп бармады. Тоқтатуға тырыспады. Өйткені алғаш рет оның шешімін құрметтеу керек екенін түсінді. Сол күні кешке Бағлан ауылға қайтты. Автобус терезесінен қала шамдары алыстап бара жатты. Ол айымды қайтарам деген үмітпен келген еді. Бірақ бұл жолы өз қателігінің қаншалықты ауыр болғанын анық сезіп қайтты. Айым оны кешірді. Бірақ кейбір кешірім адамның қайта оралуына емес, жүректегі ауырлықтан арылуына беріледі. Бағлан осыны түсінді. Айым Бағланмен кездескеннен кейін бірнеше күн бойы көп ойланды. Ол дұрыс шешім қабылдады ма? Мүмкін Бағланға тағы бір мүмкіндік беруі керек пе еді? Бұл сұрақтар кейде оның ойына келетін. Бірақ ол бұрынғыдай өз шешімнен қорқып қалмады. Өйткені бұл жолы ол ашумен емес, ойланып шешім қабылдаған. Бір күні кешке, әйгерім, Бағланмен кездестің бе? Деп сұрады. Иә. Не болды? Айым біраз үнсіз қалды. Ол кешірім сұрады. Сен кешірдің бе? Иә. Қайта қосылдыңдар ма? Жоқ. Әйгерім таңырқап қарады. Неге? Айым терезеге көз салды. Өйткені мен оны кешіргеніммен өткенге қайта оралғым келмейді. Әлде жақсы көресің бе? Бұл сұраққа айым бірден жауап бере алмады. Мүмкін, бірақ кейде жақсы көру адамның қасында қалу дегенді білдірмейді. Әйгерім үнсіз қалды. Ол өзгерген сияқты, деді ол. Иә, мен де байқадым. Онда неге мүмкіндік бермедің? Айым жымиғандай болды. Өйткені мен енді өзімді жоғалтып алғым келмейді. Арада бірнеше ай өтті. Бағлан айымға хабарласқан жоқ. Ол уәдесінде тұрды. Ауылда жұмысын жалғастырды. Әкесімен бірге қалған қарызды толық жапты. Кейін ауылдағы құрылыс бригадасына тұрақты жұмысқа орналасты. Бір күні Жандос, айымға әлі де хабарласпайсың ба? Деп сұрады. Бағлан басын шайқады. Жоқ. Неге? Ол уақыт керек деді. Мүмкін сені ұмытып кеткен шығар. Бағлан сәл жымиып қойды. Онда да оның шешімі. Жандос досына қарап қалды. Бағлан бұрынғыдан шынымен өзгерген еді. Бұрын ол өзіне керек нәрсе үшін бәрін өзі шешетін, ал қазір басқа адамның таңдауын қабылдай алатын. Өкінесің бе? Деп сұрады Жандос. Иә. Неге? Бір қиындықты жалғыз шешемін деп, ең жақын адамымды жоғалтып алдым. Қайта оралсаң, бәрін басқаша істер ме едің? Бағлан біраз ойланып, сол күні айымның алдына барып, бәрін ашық айтар едім деді. Күз келді. Айым қаладағы жұмысында жоғарылады. Енді ол дүкендегі жаңа қызметкерлерге бағыт көрсететін болды. Бұрын өзіне сенімсіз болатын қыз, уақыт өте келе жауапкершілігі бар, өз шешімін өзі қабылдайтын адамға айналды. Бір күні жұмыстан кейін телефонына бейтаныс нөмірден хабарлама келді. Хабарламады. Айым, амансың ба? Мен Жандоспын. Бағланның әкесі ауырып қалып еді. Бағлан қазір ауруханада. Бірақ жағдайы жақсы. Тек саған хабар бергім келді, деп жазылған. Айым хабарламаны оқып біраз үнсіз отырды. Сол сәтте жүрегі алаңдап кетті. Бірақ ол бірден ауылға жолға шықпады. Алдымен Жандосқа қоңырау шалды. Әлияға қалай? Жақсы. Дәрігерлер бірнеше күннен кейін шығарады деді. Айым жеңіл дем алды. Бағлан қалай? Қасында жүр, жақсы екен. Телефонды қойған соң ол ұзақ ойланды. Бұрын мұндай хабар естісе, бәрін тастап ауылға кетер еді. Ал қазір ол сабырмен жағдайды біліп, өз жұмысын жалғастырды. Бұл оның Бағланға немесе Әлиге жаны ашымайды деген сөз емес. Тек ол енді өз өмірінде ұмытпайтын. Бір аптадан кейін айым анасына қоңырау шалды. Апа, демалыста ауылға барам. Кел қызым, сағындым. Айым ауылға келгенде Әлидің жағдайы жақсы екен. Ол үйде демалып жүрді. Айым арнайы барып амандығын сұрады. Әли қызды көріп қуанып қалды. Келгеніңе рахмет қызым. Ауырып қалғаныңызды естідім. Қазір жақсымын. Бағлан үйдің ауласында жүр екен. Екеуі бір-бірін көргенде тоқтап қалды. Сәлем, деді Бағлан. Сәлем. Қалайсың? Жақсымын. Жұмысың қалай? Жақсы, өзіме ұнайды. Бағлан жымиып, қуаныштымын деді. Екеуі біраз үнсіз тұрды. Бірақ бұл жолғы үнсіздік бұрынғыдай ауыр емес еді. Араларында реніш жоқ. Тек әркімнің өз жолы бар. Бағлан, қалаға қашан қайтасың деп сұрады. Ертең. Жақсы жол. Айым басын изеді. Сосын, Бағлан,
Иә, Әли ағаға жақсы қара. Қараймын, өзің де аман бол. Бағлан жымиып, сен де. Айым бұрылып кетті. Бағлан оның артынан қарап қалды. Бірақ бұл жолы оны тоқтатпады. Өйткені кейде адамды жақсы көру, оны өзіне қайтаруға тырысу емес. Кейде жақсы көру, оның бақытты болғанын қашықтан тілей білу. Айым қалаға қайтып келді, жұмысын жалғастырды. Өз өмірін құрды. Бағлан да ауылда қалды, әкесіне көмектесті. Өз еңбегімен жаңа өмір бастады. Олар бір-бірін ұмытқан жоқ, бірақ өткенге қайта оралмады. Арада уақыт өткен соң, Айым бір күні ескі суреттерін қарап отырды. Бағлан екеуі түскен суретке көзі түсті. Бұрын бұл суретті көрсе, жүрегі ауыратын. Ал қазір ол жай ғана жымиып қойды. Өйткені сол күндер оның өмірінің бір бөлігі еді, бірақ бүкіл өмір емес. Ол суретті өшірмеді, қайтадан сақтап қойды. Себебі, өткенді ұмыту міндет емес. Маңыздысы, өткеннің сені алға жылжудан тоқтатпауында. Айым телефонды қойып, ертеңгі жұмысқа дайындала бастады. Ал ауылда Бағлан кешкісін үйінің алдында отырып, алыстағы жолға қарады. Ол да өткенді ойлады. Бірақ бұрынғыдай өз-өзін кінәлай бермеді. Өз қатесін мойындады. Сол қателіктен сабақ алды. Енді өмірін басқаша құруға тырысты. Өйткені кейбір адамдар біздің өмірімізде мәңгі қалмауы мүмкін. Бірақ олар бізге өмір бойы ұмытылмайтын сабақ қалдырады. Айым мен Бағланның махаббаты жек көрушілікпен аяқталған жоқ. Олар бір-бірін кешірді. Бірақ әркім өз жолын таңдады. Сол жолдар қайта тоғыса ма жоқ па, оны ешкім білмеді. Алайда екеуі де енді өткенге байланып қалмай, алға қарай жүре алды. Кейде адамды кешіру, оны қайтадан өміріңе кіргізу емес. Кейде кешіру, жүрегіндегі ауырлықты босатып, өз жолымен жүруге мүмкіндік беру. Оқиғаның ең үлкен сабағы да осы еді. Қиындық туған кезде үнсіз кету оңай. Бірақ үнсіздік кейде бір адамның ғана емес, екі адамның тағдырын өзгертеді. Сондықтан жақын адамыңнан қиындықты жасырма. Өйткені шын сүйген адам сенің тек қуанышыңды емес, ауыр күніңді де бөлісуге дайын болуы мүмкін. Ал кейде кешірім келеді. Бірақ кешіріммен бірге бұрынғы өмір міндетті түрде қайта оралмайды. Айым Бағланды кешірді. Бірақ өткенге қайта оралмады. Өйткені кейде адамды кешіру, оны қайтадан өміріне кіргізу емес. Кейде кешірім жүректегі ауырлықты босатып, өз жолымен алға жүру. Ал сіз қалай ойлайсыз? Егер сіз Айымның орнында болсаңыз, Бағланды кешіргеннен кейін оған тағы бір мүмкіндік берер ме едіңіз? Әлде Айым сияқты өткенді қабылдап, өз жолыңызды таңдаған дұрыс па? Пікіріңізді төменге жазып кетіңіз. Сіздің ойыңыз біз үшін өте маңызды. Егер оқиға сізге әсер етсе, бейнежазбаға лайк басып, арнамызға жазылуды ұмытпаңыз. Алдағы уақытта өмірден алынған, жүрекке әсер ететін тағы да қызықты оқиғалармен кездескенше